Жақсы есім таңдауда не сыр бар? Адам ата мен Хауа анаға Жаппар хақ бір бала беріпті. Екеуі кей кездері балаға таласып қалады екен. Бірі менің балам десе, бірі менікі депті. Екеуінің арасында алғаш талас жанжал болыпты. Мұны көріп тұрған тәңірі баланы көгершінге айналдырып жібереді де. Бала екеуіңе де ортақ. Біріңнің қуатыңмен, біріңнің шуағымен дүниеге келді. Бұдан былай таласпаңдар, тату болыңдар. Алғашқы балаларыңды көгершінге айналдырып көкте ұшатын болады. Осы татулықтарыңның белгісі болады депті. Көгершін қазақ түсінігінде Адам атаның алғашқы баласы екен. Ер мен әйелдің кейде бұл менің балам, жоқ менің балам деп таласып қалатыны осы оқиғаның жырны деседі. Хауа анамыз екінші рет құрсақ көтеріп, бір ұл бір қыз туады. Адам ата ұлыма қандай ат қою керек екенін тәңірден сұрайын деп тауға кетеді. Сол кезде Ібіліс періште кейпінде Хауа анаға келіп, мені Алла жіберді, ұлыңа Қабыл Харис деп ат қойсын деп айтты дейді. Харис Ібілістің бір есімі еді. Хауа ана баласының құлағына Қабыл Харис, Қабыл Харис деп азан шақырып ат қояды. Адам ата таудан келгенде Ібілістің ат қоюға араласқанын біліп, қатты алаңдапты. Расында Қабылдың кейіннен Ібілістің арбауына тез көніп, бауыры Әбілді өлтіруіне осы есім әсер еткен деседі. Осы оқиғадан соң әйел адамның балаға азан шақырып ат қоюына тыйым салынады. Ат қойған кезде де жақсы рухани мәнді атты таңдап қою жоралғы болып жетіпті. Осыған орай бертіндегі қазақ сахарасында өткен мынадай оқиғаны айта кетудің сәті түсіп тұр. Абыз бидің батасын алмақ боп, үш жігіт ел сыйлаған шешен қарияға келеді. Серікбай мен Жаманғұлдың сөзін тыңдап, оларға өзінше баға берген би үшінші жігітке қарап, шын асылдың көзінде жасыл от болушы деуші еді. Қарағым-ай, ныпсыңды айтшы депті. Сонда әлгі жігіт, әкемнің аты Аман бала, өзімнің есімім Кәріпжан дей бергенде, абыз би бармағын тістеп тіксініп қалыпты. Қап-ай, аты аспаннан нұр пейіштен деуші еді. Ой пәлей, бекер болған екен. Әкең бұл атты бекер қойған ғой саған деп басын шайқаған абыз би отырып былай деп бата берген екен. Ырысын жауға бермес, намысын дауға жібермес. Елдің ері, кісі танысам сен боларсың. Бірақ қарағым, түбі бір нәрседен кем боларсың. Кәріпжан қартайған кезінде жаманға бұйырған көп жақсы аттың бірін әкем маған неғып қимады екен деп налиды екен. Өйткені қара қылды қақ жарған әділ би өз кіндігінен перзент көрмепті. Сондықтан сәбиге көркем есім қою ата-ананың міндеті саналыпты.